Йоу, бәріңе сәлем, достар, сендермен әдеттегідей мен, Дәни. Бүгін біз Hypixel серверінде Bedwars деген керемет мини ойын ойнайтын боламыз. Сонымен, достар, біздің уже ойынымыз басталып та кеткен болатын. Мен енді записьті кішкене кешірек бастадым, себебі басында кішкене ақаулар болып қалатын болатын. Енді қазір, достар, Hypixel'де жаңа Bedwars өзіме қатты ұнайды. Мен осының алдында бір-екі рет былай тренировка жасап алған болатын, дайындалып. Енді осы жолы жеңем деген ойдамын. Так, енді бұл жерде, достар, кәдімгі система басқа. Шынымды айтатын болсақ, так, баг болды ма, что-то ошибка болды ма, бір нәрсе болып қалды. Бұл жерде, достар, кәдімгідей басқа система, бағана айтып кеткендей, басқа Bedwars'тардан өзгеше. Себебі мына жерде өздеріңіз көріп тұрғандай шерсть бар, тағы басқа функциялар бар. Оны, достар, өздеріңіз ойын барысында көре аласыздар. И, достар, мына жерде изумруд бар бізде. Осы изумруд арқылы біз өзімізге садақ, жақсы қылыш, тағы басқа нәрселерді ала аламыз. Жа, бұл Hypixel'де Bedwars жаңадан шықты. Сондықтан бізде осы Hypixel'де оппа көк жүр. Жеңеміз деген ойдамын, себебі бұл жерде кәдімгідей профессионалдар жүр. Себебі Hypixel'дің көбісі профессионалдар. Так, достар, біз қызылға бара жатырмыз. Енді қызылды сындырам деген ойдамын қазір. Так. Блин, достар, біздің төсек сындырды. Блин, ё-моё, енді до конца шыдау керек. Так, мына қызылдікін сындыра салайын. Так, достар, қызылдардікін уже сындырдым. Сарылардан мен ғана қалдым. Блин. Йо. Кәдімгідей қиын ситуацияда тұрмын, шынымды айтатын болсам. Так, енді қазір мына жасылға барып көрейік. Жасылдың төсектері бос тұр екен. Осылардың төсегін де сындырам деген ойдамын, достар. Так. Изи. Ха, изи катка, плиз деп айтып қояйық. И мына жерде, достар, уже екі команданың төсегін сындырдым. Осы төсекті өзімнің төсегімсіз ақ сындырдым. Так, не айтып кеттім мен? Так, достар, енді көктікін сындырсақ, онда кәдімгідей бізде бүкіл команданың төсегін сындырып деп есептеледі ғой, иә? Болды. Так, енді, достар, мына көктікін сындырып көрейік. Сындыра алсақ. Болды, достар, базар жоқ. Үш төсекті өзіміз ақ сындырдық. Ешқандай не қару жарақсыз, киркамен ғана. Так, менің артымнан әзірге атып жатыр. Сарыларда мен ғанамын. Енді шыдай алам ба, шыдай алмаймын ба, мен оны әзірге білмеймін. Бірақ енді ақтық демім қалғанша шыдауымыз керек. Біздің төсек жоқ, өкінішке орай. Барлығында бір ақ тал жизнь. Жизнь деп қоямын енді. Барлығын өлтіріп шықсақ, жеңеміз. Так. Енді, достар, қазір өзімізге жақсы-жақсы заттар алып алайық. Так, бір нормальный қылыш алайық. Железный қылыш. Так, опа, достар, көк келді. Көкті өлтірейік қазір. Давай, давай, ес. Оңай. Көк оңай. Екінші көк келді, достар. Ой, көк емес, мыналар жасылдар екен ғой, немене? Далтоник болып кеттім ғой, что-то. Далтоник. Так. Бізге, по-моему, көктер келе жатыр өзім. Көктер бір нәрсемен атып жатыр әйтеуір. Оған шейін қазір золотой яблоко жеп алайын бір тал. И, достар, көктер келе жатыр. Так, бір көкті өлтірем деген ойдамын, хотя бы болсын. Давай, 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 блин. Біздің екінші ойынымыз да басталды, достар. Бағана ай, ана екінші тиммейт болмағанда көктің, онда мен жеңуші едім міндетті түрде. Енді, достар, осыда жеңем деген ойдамын. Бағана хотя бы үш команданың төсегін сындырдық. Енді осы жолы қанша команданың төсегін сындырамыз екен, мен оны әзірге білмеймін. Бірақ кәдімгідей төсектерді сындырамыз деген ойдамын. И, достар, қазір тезірек центрге жол салайық. Менің ең басты тактикам центрге тезірек жол салып, тағы да центрге салған, жол салған командалардың төсегін сразу сындырып тастау. Сол бірінші тактикам, ал қалғандарын кейін заттар алып, кәдімгі ресурс жинап болған соң қолданамын. Так, енді мына жерде изумрудты алып алайық. И тез арада башняның бас жағына шығайық. Сол жақта тағы да бір изумруд бар, соны да алып, өзімізге 6 тал жинап алсақ, 6 изумруд жинап алсақ, өзімізге жақсы садақ ала аламыз. Так, әзірге, достар, ешкім центрге строиться етпепті. А то төсегін сындырам ба деген ой болған. Бірақ мына көктер строить етіп отыр. Так, ол жалғыз өзі ма? Вроде жалғыз өзі емес. Бірақ жалғыз өзі болып тұрған сияқты көрінеді. Так, тезірек түсейік. Так, мына қызылдар, достар, жол салыпты. И қазір қызылдардың төсегін сындырамыз. Біз сарымыз. Так, сындырам деген ойдамын. Блин, мына шерстьпен нетіп қойыпты. Достар, оңай. Сындырдық төсегін. Так, мен тиммейтім келе жатыр, а мені көрді да, обратно кетіп бара жатыр ғой. Так, опа, тиммейтқа көмектесу керек. Бірақ тиммейт красавчик, өзі ақ бәрін, барлық жұмысты өзі бітірді. И, достар, бізде уже көк, енді көктің төсегін сындырып тастадық. Так, мен сарымын әзірге орай. Жасылдардың ғана төсегі сынбапты, қызылдардың төсегі сынды. Иә, көктердің де төсегі сынып қапты. И қазір жасылдардікін сындырамын деген ойдамын. Так, егер мынау мені байқап қоймаса. Бірақ, достар, байқап қойды. Блин, бірақ қазір ПВП ға кету керек. Блин, достар, мынау тупой, мынау өзінің төсегін қорғамаған ба, тупой? Бас тимейді екен негізі. Так, мынаны өлтіру ғана қалды маған ең бастысы. Так, өлтіріп көрейін. Так, достар, үш жүзін, базар жоқ, өлтірдік. Өлтіргеніміз дұрыс болды. Енді тезірек, достар, маған қылыш алу керек. Қылышқа маған бір алтын жетпейді. Қылыш сегіз алтын тұрады. Так, енді қазір бір алтын алып алайын тезірек. Әзірге алтын түспей жатыр. Қазір тезірек түссе, өзімізге железный қылыш аламыз. Бізге алтын түсті, железный қылыш қолымызда десем де болады. И қазір көбірек блоктар алып алайық, блок бізге өте керек. Так, опа, достар, мына жақта жасыл келе жатыр. Так, и мен қатып жатырмын. Ё-моё, қалайша өліп қалдым мен? Мынау вроде жарты жизнь болған сияқты еді. А, жарайды, ештеңе етпейді, достар. Бәрібір де көк жалғыз өзі қалды. Бағанағы жасылды тиммейттарым өлтіріп тастады ғой. Жарайды, оға шейін мынандай бір каменный қылыш ала салайық тым болмаса. Енді тезірек көктің базасына барып, көкті өлтіріп тастауымыз керек, достар. Егер қазір жеңсек, онда изи катка плиз болады. Тезірек көктердің базасына бару керек бізге. Иә, достар. Так, ол че-то базасында көрінбейді, бірақ енді қазір тезірек барып көрейік. Может, менде чанг прогрузить етіп жатқан шығар. Достар, жеңіс! Базар жоқ, базар бар, бірақ ол Жаркентте. Иә, достар, біз жеңдік. Сәттілікке орай екі ойын ойнадық. Енді екі, біреусіне жеңілдік, біреусіне жеңдік. Енді, достар, ол өте керемет екі раунд болды Бедварстан. Егер, достар, сіздерге видео ұнаса, онда міндетті түрде лайк қойыңыздар, арнаға жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Ең бастысы, достар, мені қолдауды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар. Чао, бамбино.